Hello, peoples. How are you? Let's start today's our lesson. Take your peoples book and the exercise book. Open your exercise book and write down today's day. Саламатсыздар ма, оқушылар? Қалайсыздар? Бүгінгі ағылшын сабағын бастаймыз. Дәптерлерімізді ашамыз, бүгінгі күннің жадын жазамыз. Today's our new theme. Бүгінгі біздің жаңа тақырып I like. Маған ұнайды. Open your exercise book. Today is our new words. Бүгінгі біздің жаңа сөздер. First, listen to me and repeat after me all together. Go shopping. Go shopping. Дүкенге бару. Read comics. Read comics. Comics оқу. Comics деген балалар. Әртүрлі суреттер туралы жазылған кітап. Clean. Clean. Тазалау. Go to the gym. Go to the gym. Спортзалға бару. Plant flowers. Plant flowers. Гүлдер отырғызу. Paint. Paint. Сурет салу. Okay, write down. Open your people's book at page 66. Кітабымыздағы 66-шы бетті ашамыз. Бізде бұл жерде бүгінгі жаңа сөздер, сонымен қатар суреттер берілген. Go shopping. Дүкенге бару. Яғни, кітапқа карандашпен сызамыз. Сәйкестендіреміз. Бір, A. Екіншісі, read comics. Comics оқу. Ол бізді F суретіне келеді солай ма? Келесі, clean. Тазалау. Go to the gym. Спортзалға бару. Plant flowers. Гүл отырғызу. Paint. Сурет салу. Карандашпен кітапқа сәйкестендіріп жазамыз. The next exercise number 6. Келесі 6-шы жаттығу. Бізге бұл жерде 3 сөйлем берген. Осы сөйлемдерде қажетті сөздерді орналастырып жазамыз. I like reading. Оқыған, яғни comics. Бірінші сөз comics. I like reading comics every day. Маған күнде comics оқыған ұнайды дейді. Келесі. I like planting. Қандай сөз келет? Planting. Flowers. Гүл. Гүл отырғызған. Ұнайды дейді. Келесі. I like going shopping on Saturdays. Маған дүкен аралаған. Ұнайды дейді. Осы үш сөйлемді жазып аламыз дәптерімізге. Келесі 7-ші жаттығу бізге мына жерде сөйлемдер берілген. Сол сөйлемдерге байланысты бұл тапсырманы да кітапқа орындаймыз. Яғни, бірінші сөйлемде she likes going to the gym. Оған спорт залға барған. Ұнайды дейді. Яғни, see one. Бірінші сөйлем see суретіне келеді. Екіншісі, she likes planting flowers. Оған гүл отырғызған. Ұнайды. E two. Яғни, мына сөйлем, мына суретке келеді. Үшіншісі, they like jogging. Оларға жүгірген ұнайды дейді. Ол міне үлгі бізге көрсетілген солай ма? Осылайша жазамыз. Төртіншісі, he likes reading comics. Оған кітап оқыған ұнайды дейді. Бесіншісі, he likes playing the guitar. Оған гитарада ойнаған ұнайды. Келесі, they like playing the violin. Оған скрипкаларды ойнаған ұнайды дейді. Осылайша барлығын сәйкестендіріп шығамыз. Оқушылар, егер сіздер өздеріңізге не ұнау керек екендігін айтқыларыңыз келсе, әр етістіктің соңына ing, яғни мына жасыл жалғауда тұрған сөзді жалғаймыз. I like painting. Маған сурет салған ұнайды дейді. Көрдіңіздер ма, барлығында ing жалғауы бар. Our homework. Біздің үй жұмысымыз exercise number 8. It's page 67. Кітабымыздағы 67-ші беттегі 8-ші жаттығу біздің үй жұмысымыз. Сөздерді жақшаның ішінде сөздерге ing жалғап жазамыз. Мысалы, міне paint, think. Көрдіңіздер ма? Do you like painting? Саған сурет салған ұнай ма дейді?
Жауап береміз. Ұнаса, yes, I like. Ұнамаса, no, I don't like дейміз. Келесі екіншісі, do you like singing? Саған өлең айтқан ұнай ма дейді? Жауап береміз. Ұнаса, yes, I like деп. Үшіншісі, do you like listening to music? Саған музыка тыңдаған ұнай ма дейді? Бұған да жауап береміз. Келесі, do you like dancing? Саған билеген ұнайды ма дейді? Осыларға жауап береміз. Жақшаның ішінде тұрған сөздерге ing жалғаймыз оқушылар. Түсіндік қой, а? Okay, the lesson is over. Goodbye. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.